Саршаған кентінде бес қабатты үйдің қабырғасы дәл ортасынан қағайрылған Қарағанды облысының Ақтоғай ауданы. Қазір мұнда 60 отбасы тұрып жатыр. Бірер күн бұрын мамандар үйге техникалық сараптама жасаған, әзірге нәтижесі шыққан жоқ. Егер апатты деп тапса, тұрғындар қыстың көзі қырауда қайда барады? Өңірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлы біліп қайтты. Дәл қазір біз апатты үйдің төбесінде тұрмыз. Көріп тұрғандарыңыздай, үй дәл ортасынан қағайрылған. Тұрғындардың айтуынша, мына жарықшақ жыл санап ұлғайып келеді екен. Жұрт қаржы жинап, оны қанша мәрте жамағанмен нәтижесіз. Төбедегі су түгел үйге ағып, қабырғалар сыздан көгеріп кеткен. Сондықтан пәтерлерді жөндеудің де енді еш мәні жоқ дейді тұрғындар. Біз жаңа үй талап етеміз. Біз басымызға қауіпсіздік талап етеміз. Біз қайда барамыз? Мына болса қара суық, қыс келатыр бүгін ертең. Әкімшілік бізге арендное жилье предлагать етіп жатыр. Бір боқтықтан екінші боқтыққа ма? Болмаса интернатқа дейді. Осыдан 40 жыл бұрын іргетасы қаланған бұл үйдің қабырғасы алғаш рет 2006 жылы жарылыпты. Бірақ мамандар келіп тексеріп, баспана тұруға жарамды деген қорытынды шығарған. Осылайша үйді айналдыра темірмен тартып тастайды. Бірақ соған қарамастан жыл өткен сайын қабырғасы қисайып барады. Ол аздай жақын маңда жол салып жатқан құрылыс компаниялары жиі жарылыс жасайды екен. Саршығанның жолдарын бәрі тас болғаннан кейін, тасты үгіте алмайды, одан кейін оны атып үгіткеннен кейін біздің есігіміз, терезелеріміз дірілдей сол атқаннан. А біз қорқамыз, үй құлап кете ма деп. Ертең бізге ол үйді жамап бергені керек емес. Жергілікті билік биыл осы маңдағы көпқабатты бірнеше үйге шатыр салмақшы болған. Бірақ мердігер жарылған баспананы жөндеуден бас тартыпты. Шатырдың салмағын көтермейді деген уәж айтқан. Осыдан соң кент әкімі бұл үйге тағы бір мәрте техникалық сараптама жүргізуге шешім қабылдайды. Әзірге нәтижесі белгісіз. Жүрде бір шешімі үй салу, егер бұл жаңағы апаттық жағдайға жаңағы сыносқа кететін болса, бұл онда тек қана үй салу керек бұл жаққа. Себебі бір мезетте 60 отбасын көшіретін кентте дайын тұрған баспана жоқ. Соңғы 30 жылда мұнда көп қабатты бірде бір үй салынбаған. Оның үстіне қазір Саршаған бойынша пәтер кезегінде 50 адам тұр екен. Сондықтан бар үміт техникалық сараптаманың қорытындысында. Ардақ Асылханұлы, Сайран Ақымбаев, Аслан Демесбаев, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан.